Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сіздерге 10 жастағы Султан жайлы айтып бергім келеді. Бұл балаға шұғыл түрде нейрохирургиялық ота жасалануы тиіс. Күрделі отаның құны 11 миллион 400 мың теңгені құрайды. Сіз бұл сомманы жинауда өз үлесіңізді қоса аласыз. Ол үшін детдом.кз сайты арқылы онлайн қайырымдылық жасау мүмкіндігі бар. Сонымен қатар ақшаны банктердің мобильді қосымшаларының көмегімен де аударуға болады. Ол үшін Каспи.кз-тегі қайырымдылық бөліміне кіріп, мейірімділік ерікті қоғамы қорын таңдаңыз. Ал Береке банк ұялы қосымшасында біздің қорды қызметтерді төлеу опциясын басу арқылы таба аласыз. Сондай-ақ қайырымдылығыңызды Халық банктің Біргеміз.кз платформасы арқылы да жіберуге болады. Жоба аясында жиналған қаражат тек балалардың еміне ғана жұмсалады. Төлем деректемелері мен қаржының кіріс шығысы жайлы мәліметті детдом.кз сайтынан табасыз. Султанның дүниеге келгендегі салмағы 3 килограмм 970 грамм болады. Бойы 56 сантиметр. Дені сау бала өзге сәбилер сынды қалыпты даму үстінде болды. 5 айлығында алғашқы тістері шықты. 7 айында өз бетімен отырып, алғаш аяғына тұрды. Бір жылдан кейін Султан анасы қолынан ұстап, тәй-тәй басты. Баланың анасы бір жас 2 айында баланың оң аяғының тремерін байқап, невропатологқа жүгінген. Дәрігер емдеу курсын жүргізгеннен баланың жағдайы жақсармады. Содан кейін отбасы балалар неврологиялық ауруханасына барды. Ол жерде Султанға медикаментозды емделу тағайындалды. Алайда тремор 2 аяғы мен қолдарына ауысты. Осы жағдайға қарамастан, ол өз бетімен еңбектеп отырып жүрді. Ұзақ тексеру мен кеңес беруден кейін балаға жүйке жүйесінің дегенеративті ауру деген қорытынды қойылды. Емделу басталғанмен де жақсы ауру болған жоқ. МРТ мидың патологиясын анықтамады. Ата-анасы баланың бұлшықет тонусын қолдау үшін оңалту орталықтарына апара бастады. Қазір Султан 3-ші сыныпта сабақты үйден оқиды. Оның ойы сергек, жады сақталған, бірақ айтатыны тек «мама, папа». Отандық мамандар белгілі бір мамандырылған халықаралық емдеу қажет деген қорытынды жасағандықтан отбасы көмек сұрап біздің қорға жүгінді. Медициналық құжаттарды тексергеннен кейін біздің кейіпкерімізге дәл нейрохирургияға маманданған Стамбулдық клиника емделуге шақырту жіберді. Бірақ құны 11 миллион 400 болатын сомманы отбасы өз бетімен жинай алмайды. Және сіз детдом.кз сайты арқылы онлайн қайырымдылық жасай аласыз. Және интернет арқылы банк картасынан кез келген сомманы аудару арқылы көмек бере аласыз. Сонымен қатар көмекті жеке немесе заңды тұлға ретінде банктік аударым арқылы да көрсетуге болады. Және еліміздің кез келген жерінде орналасқан Киви өз-өзіне қызмет көрсету терминалдары арқылы ақша аударымын жасай аласыз. Емделуге мұқтаж балалар туралы толығырақ ақпаратты детдом.кз сайтынан біле аласыздар. Баланың анасы бізге жазған хатында былай деген: «Шетелде ота жасату үшін мұндай үлкен сомманы жинай алмаймыз. Және сіздерден Султанның бақытты балалық шағы мен толыққанды өмір сүруіне мүмкіндік беретіндей көмек беруіңізді сұраймыз. Ол өте мейірімді және күлімсіреген бала. Ол ағаларын қатты жақсы көреді. Және құрбыларымен бірге жүгіріп ойнағысы келеді. Бар үмітіміз сіздерде».